Олимпиада ойындарына қатысу мүмкіндігі барлық мемлекеттерге бірдей бұйыра бермей, өзінің сан жылдық тарихи болмысына қарамастан, көптеген елдерге әлі де тарих сахнасында із қалдыру арман қалпында қалуда. Қатысуға соғыс, саяси және экономикалық тұрақсыздық, табиғи жағдайлар мен апаттар және тағы да басқа себептер кедергі болуы мүмкін. Алайда мұндай халықаралық шараға қатысуға арқау болатын басты фактор – ол мемлекеттің нақты қадамдары мен халықтың күш-жігері. Біздің мемлекеттің халқы өзгеше рух пен қуатқа ие. Тарихи даму сатысының саяси экономикалық қиыншылықтарына қарамастан, Қазақстан әлемнің артта қалған дамушы елдері қатарынан сытылып шықты. Бүгінде дүние жүзі елімізді дамудың жаңа кезеңіне батыл қадам басқан, өзіндік бірегейлік мен жетістіктері бар мемлекет ретінде таниды. Олимпиадалық қауымдастық құрамынан да Қазақстан басымдылық танытуда. Біз әуел бастан әлеуеті жоғары, көшбасшылыққа бейім мемлекет ретінде жетекші елдер қатарынан табылдық және болашақта да бұл көрініс өз қалпын жоғалтпайды деп айталамыз. Бірлік пен құндылықтарды қадірлеп, сондай-ақ спорт пен салауатты өмір салтын сақтауға еліміз ерекше көңіл бөледі. Оның дәлелі спортшыларымыздың әлемдегі айтулы жетістіктері. Әлемдік тәжірибеге көз жүгіртсек, тәуелсіздіктің алғашқы жылдары қазақстандық спортшылардың олимпиада ойындарына қатысуы барлық қарсыластар мен сыншылардың назарында болғаны белгілі. Біздің алғыр спортшылар, еліміздің ең үздік ұлдары мен қыздары бәсекелестікте оза шауып, Қазақстан атты жас мемлекеттің ең алғашқы жүлделі медальдарын сыйлады. Артаев, Елеусінов, Баландин, Ибраимов, Рахимов, Винокуров, Мельниченко, Сәрсекбаев, Жиров, Парыгин, Саттарханов, Рыпакова, Смирнов, Шишигина, Сәпиев. Бұл спорт олимпының шыңына жетіп, Қазақстанның әлемдік мақтанышына айналған қаһармандары. Тұңғыш президенттің спорт саласындағы ел статусын көтеруге бағытталған саясаты мен халықтың сенімі бүгінгі олимпиадалық жеңістер тізбегінің пайда болуына ықпал етті. Олимпиада биіктерінен өз аға әпкелерін көріп өсіп келе жатқан жалынды жас ұрпаққа спорт саласында жетістіктерге қол жеткізіп, жоғары белестерді бағындыру үшін бар жағдай жасалған. Біз ел үшін ең күрделі жылдардың алғашқы 25 баспалдағын басып өттік. Енді Қазақстан өзін дүние жүзіне олимпиада ойындарын өткізе алатын ел ретінде таныта отырып, бірнеше дүркін әлем чемпиондарын тәрбиелеген мемлекет қалпында келешекке сеніммен қарайды.